Астана уақыт бойынша сағат 9, назарларыңызда жаңалықтар, студияда Жамбыл Зинулла. Ресми мәліметке сүйенсек, Қазақстан бойынша коронавирустан жазылғандар саны 3734-ке жетті, ал қауіпті вирус жұқтырғандардың жалпы саны 6969, оның 3200-і ауруханаларда ем қабылдап жатыр. 35 науқас қайтыс болды. Алматыда 25 мамырдан бастап аумағы 500 шаршы метрден асатын сауда және қоғамдық тамақтану орталықтары, сондай-ақ қонақ үйлер мен мейрамханалар ашылады. Осылайша қалада 84.000 адам жұмысқа тартылып, барлығы 3631 кәсіпорынды іске қосу жоспарланып отыр. Тілшіміз Жандос Айтбай әңгімелейді. Біраз уақыт ауасы тазарып, ауласы босап қалған Алматыда қазір күйбеңтірлік қайта жандана бастады. Қаладағы көлік және адам саны күн сайын артып келеді. Мамыр айының алғашқы күндерінен бастап, адам өміріне маңызды шағын сандар өз жұмыстарын бастаса, енді 25-ші мамырдан тағы бір шектеулерді алу жоспарланып отыр. Бұл бірінші кезекте кәсіпкерлерді қуантты, өйткені карантин шағын бизнеске біраз кедергі келтірген анық. Жалға берушілер әрине жалдың ақшасын қазірге тоқтатып қойдық. Біз жеткізіп беру қызметімен жұмысшысап отсақ та, одан енді бір пайда тауып жатқанымыз шамалы, тек қана жұмысшылардың жалақысын шығарып беру, халықты азық-түлікпен, тамақтармен қамтамасыз ету мақсатында ғана жұмысшысадық. Қоғамдық тамақтану орталықтары 25 мамырдан бастап есіктерін айқара ашады, бірақ жұмыс уақыты шектеулі, таңғы 9-дан кешкі 23:00-ге дейін. Ашылатын кез келген нысан санитарлық талаптарды қатаң сақтауы тиіс. Барлық мекеме басшыларына Алматы қаласының бас санитарлық дәрігерінің сайтындағы қаулы ережелермен танысу керек. Дайындық аяқталған соң, сол сайтқа тіркеліп, электрондық рұқсатнама алуы тиіс. Оны кәсіпкерлер жақсы түсінеді. Енді 25-сі ашылсақ па деп отырмыз. Ол үшін санитарлық талаптар орындау керек екенін білеміз. Қазіргі мезгілде жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Қазіргі жұмысшылардың күнделікті температурасын өлшеп, дене қызуын өлшейміз. Жұмысқа кіргізу үшін. Енді қонақтарға да барлық антисептик бәрін дайындап қойдық, акимат берген талаптарды. Енді күтудеміз. Тамақтану орындарының аумағындағы балалар ойын алаңы мен караоке, бильярд және кальян секілді көңіл көтеру мекемелерінің жұмыстарына тыйым салынған. Сондай-ақ банкеттер мен салтанатты шаралар өткізуге де әзірше болмайды. Жандос Айтбайұлы, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматыдан. Алматы демекші, осы Алматыдағы тосқауыл бекеттерінде тәртіп күшейтілді. Себебі карантин тәртібінің жеңілдеуін карантин біттіге санап, қалаға негізсіз кірушілердің саны артқан. Соның салдарынан тосқауыл бекеттерінде ұзын сонар кептеліс пайда болды. Қазір біздің алматылық әріптесіміз Гүлжан Көленқызы сол бекеттердің бірінен тікелей байланысқа шығып, мән-жайды айтып беруге дайын. Гүлжан, армысыз, қалаға кірушілер саны артты ма? Оған әлгі жұмыс орындарының ашылуы да себеп болған шығар. Қазіргі жағдай қалай, көлік саны көп па? Қайырлы таң, Жамбыл, көліктер өте көп. Біз тұрған 20-ші блок бекет қаланың батысындағы күре жолдың бойында орналасқан. Күн сайын бұл жерден кем дегенде 3000-ға жуық автокөлік өтеді. Жай уақыттың өзінде кептелістен көз ашпайтын бұл жерде 11-ші мамырдан бері қалаға кіретін көліктер сағаттап кептелісте тұратын болған. Оның себебі қалаға кіретін көліктерді мәліметтер базасынан тексеруге уақыт кетеді. Келушілердің көпшілігі қалада жұмыс істейтін азаматтар. Сондықтан қазір мысалы сағат 9-дан кетті, ал жұмысқа асыққан азаматтар әлі де блок бекеттерде тұр. Қазір мүмкін болса біз жүргізушілермен тілдесіп көрейік. Сәлеметсіз бе? Қанша уақыт кептелісте тұрдыңыз? Міне, 3 сағат. Жұмыс істейсіз бе қалада да? Жұмысқа кетіп барамыз міне. Енді тұрмыз, не істейміз басқа? Қанша уақытта жетесіз күнде жұмысқа? Мен енді қаскелеңге жетіп, мен ан жақта жұмысым. О жақта 5-10 метр жете саламыз. Мына бірінші күнге жатырмыз мында. Рахмет, жолыңыз болсын. Кешелі бері блок бекеттерде тәртіп күшейтілген, себебі кептелістің алдын орап, жол ережесін бұзып, қалаға кірмек болғандар көбейген. Сондықтан блок бекеттерге қосымша тағы да тәртіп сақшылары қойылған. Енді ереже бұзғандар жауапқа тартылатын болады. Жалпы блок бекеттердегі тәртіп туралы қазір бізге Алматы қаласы әкімшілік полиция басқармасының басшысы Жандос Мұрат Алиев мырза айтып бермек. Жандос мырза, жалпы блок бекеттердегі қозғалыс қазір қалай болып жатыр, қалай реттеледі? енді өздеріңізге белгілдей, мына қазір блок бекеттерде осы режимді кішкене босатқанына байланысты көліктердің Алматыға көп ағылып келіп атқандарын көріп тұрсыздар. Кішкене кептеліс жағдайы бар, бірақ бірінші күнгілерге қараған кезде қарағанда мына азаматтар өздерін мына біздің оперативтік штабқа енгізіп, өздерінің жаңағы данныйларын беріп, біздің планшетқа енгізілгеннен кейіннен кішкене мына жұмыс ұйымдастырылып, қазір көріп атсыздар, әр көлікке 10-15 секунд қана өтеді. Енді арасында планшетте болмай қаған көліктер ғана уақыт алып атыр. Себебі ол қай себеппен қайда баратқанын және көліктің ішінде кім отырғанын бәрін анықтап сұрастырғанға уақыт кетіп атыр. Бұлай басқа ешқандай не жоқ, өтіп атыр азаматтары. Жандос мырза, қазір көріп жатырмыз, көліктер тексеріледі мәліметтер базасынан. Ал оның қасында отырған жолаушылар тексеріле ме жалпы? Әрине, сол жолаушылар бәрі тексерілгенге байланысты кішкене жаңағы кептеліс болып атқан. Сол мысалы, ол жолаушы қай жақтан келе жатыр, ол біздің база бар ма, қандай жұмыспен деген сияқты, соның бәрі тексерілгенге байланысты кішкене уақыт алып кептеліс болып атыр. Қасындағы жолаушы сол көлікпен бірге өте ме, әлде жаяу жүргіншілер өтетін жерден бекеттен өте ме? Жоқ, ол жаңа көліктің ішінде де өтуі мүмкін, жаңа жаяу келіп өтсе де болады. Мысалы, жаяу өтетін жерлерде бірінші күні білесіздер, мына жерде 500-ге жуық халық жиналып, кішкене кәдімгідей. Қазір қараңызшы, ана көп болса 5-6 адам ғана тұр. Себебі бәрі жаңағы алдын ала өздерінің жаңа жұмыстарын анықталып, жұмысқа шығала ма, шығалмай ма, содан кейін бар ма, оның себебі жұмысқа бару қажеті бар ма деген сияқты. Бірінші күндер бәрі сол Алматыға карантин режиміне қарамай жұмыс табылады деп әйтеуір бекерден-бекер келген азаматтар да болды, анықталып, оның көбісі қайтарылып та жатыр. Қазіргі таңда нақты жұмыстар белгіленіп, планшетке енгізілген азаматтар өтіп жатыр. Сондықтан ешқандай кептеліс жоқ. Рахмет сізге. Жалпы ұзын сонар кептелістің тағы да бір себебі, қалада жұмысы болмаса да негізсіз жүруге, қалаға кіруге тырысушылар көбеюде. Карантин тәртібі жеңілдетілгенмен қалада жүріп тұру қозғалыс әлі де қатаң. Себебі аурудың қаупі әлі басылған жоқ. Өйткені, мысалы, кешегі мәліметтерге сүйенсек, қалада коронавирус жұқтырған тағы да 37 адам тіркелген. Сондықтан әр азамат сақтық шараларына мән беріп, ортақ тәртіпке бағынған жөн. Айта кетейік, бүгіннен бастап қаладағы қоғамдық көліктің жүру уақыты кешкі 21:00-ге дейін ұзарды. Естеріңізге сала кетейік, бұрын қоғамдық көліктер тек кешкі 19:00-ге дейін ғана жүретін. Ал енді жол уақыты ұзарғанымен автобустарда бетперде тағып, арақашықтықты сақтау маңызды. Себебі қоғамдық автокөліктерде полиция қызметкерлері мен санитар мамандар рейд жүргізетіні айтылды. Мендегі ақпарат әзірге осы. Жамбыл. Толыққанды ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге саламыз, әріптесім Гүлжан Көленқызы Алматыдағы блок бекеттердің бірінен тікелей байланысқа шықты. Денсаулық сақтау министрлігі елімізде тағы 265 адамнан коронавирус анықталды деп хабарлайды. Атап айтқанда, Нұр-Сұлтан қаласында 84, Алматы қаласында 57, Атырау облысында 24, Алматы облысында 19, Батыс Қазақстан облысында 13, Қарағанды облысында 13, Қызылорда облысында 11, Павлодар облысында 9, Жамбыл облысында 5, Ақтөбе облысында 2, Түркістан облысында 2, Ақмола мен Шығыс Қазақстан және Маңғыстау облыстарында 1 деректен тіркелді. Жалпы ел бойынша ауырғандар саны 7234, қауіпті вирустан елімізде 35 адам қайтыс болды. Өскеменде шектеу шаралары алынған алғашқы күндері көптеген сауда нысандары мен мейрамхана, дәмханалар санитарлық қауіпсіздікті ұмытыпты. Бетперде тағу, арақашықтықты сақтау сынды талаптар ескерусіз қалған. Мобильді топ ұйымдастырған рейдтің бірінші күні 8 нысанның басым бөлігі санитарлық ережені бұзғаны белгілі болды. Кәсіп иелеріне ескерту жасалды. Мобильді топ шектеулер алынғаннан кейінгі алғашқы күні қаладағы дәмханалар мен мейрамханаларды аралап шықты. Демалушылардың көпшілігі тым бейқам, қорғаныш заттарын мүлдем ұмытқан. Сақтыққа салғырт қарағандары бірден байқалады. Сондықтан белсенді топ мүшелері нысан иелеріне талаптың сақталуын тәптіштеп тұрып түсіндіріп, ескерту жасады. Вот такие массовые мероприятия вы обслуживать не будете, и это нельзя. Дәмханадағы орындардың ара қашықтығы 2 метр болуы тиіс, көп адам жиналмауы шарт. Ірі сауда орындары дезинфекциялық шараларды әрбір 3-4 сағатта қайталап отыру керек. Көбінесе біз барған жерлерде сатушылардың өздері бетпердесіз маскалық режимді сақтамаған. Біріншіден талаптың біреуі осы кезектердің барлығын көп адам шоғырландырмай 2-3-тен ғана қабылдауы тиіс. Бірақ тексеру кезінде осындай көп шоғырланған кезекті арнайы жағдайлар бойынша анықталды. Осылайша алғашқыда тексерген 8 нысан иесінің басым көпшілігіне ескерту жасалды, ал кейінгі жүргізілген рейд нәтижелері жаман емес, көпшілік сабақ алғанға ұқсайды. Мәселен, бүгінгі тексеру кезінде әртүрлі мекемелерде санитарлық қауіпсіздікті сақтауға ерекше ден қойылғаны байқалды. Дегенмен де арасында қауіпті елементдер табылып жатты. Азық-түлік дүкендері төтенше жағдай кезінде де жұмыс істеді, сондықтан олар барлық міндеттерді толық сақтайды. Ал азық-түлік емес сауда орындары міне енді ғана қызметтерін бастап жатыр ғой. Сол себеп болар кемшіліктер кездесті. Мысалы, шаштараз ішінде бір қызметкерде бетперде бар болса, енді бірінде жоқ. Барлығына да ескерту жасаудамыз. Өйткені біздің негізгі мақсатымыз айыппұл салып қорқыту емес, инфекцияны өршітпеу үшін қам жасау. Қазір облыс бойынша 91 мобильді топ жұмыс істейді. Барлығының міндеті санитарлық, эпидемиологиялық талапты күшейту. Бастапқы кезеңде тек ескертулер жасалғанмен қайтадан анықталған кемшіліктерге кешірім жоқ. Ондай жағдайда кәсіп иесіне 100 немесе 500 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынып, тіпті нысан қызметі тоқтатылуы мүмкін. Элмир Ахметов, Дмитрий Пухтин, Өскемен, Хабар 24. Карантин кезінде елімізде қылмыс едәуір азайған, кей өңірлерде ұрлық пен бұзақылық тонау фактілер 38%-ке дейін төмендепті. Алайда қиын кезеңде пайдаланған алаяқтар интернет саудасында бірнеше адамды тақырға отырғызып кетті. Самат Қайырденұлы сөз алады. Қостанай облысында жыл басынан бергі қылмыс 38%-ке азайды. Көше мен қоғамдық орындарда тәртіп бұзу, бұзақылық жасау бұрынғыдай байқалмайды. Дегенмен, өңірде интернет алаяқтардың арбауына түскендер аз емес, және отбасылық жанжал көбейген. Отбасылық жанжалға бұл басты себеп ішімдік. Көп жағдайда әйел адамдар зардап шегіп жатыр, және де интернет желісінде, әлеуметтік желілерде тараған алаяқтық, яғни жоқ дүниені сату арқылы азаматтар, тұрғындар алданып қалып жатыр. Ал Қарағанды облысында соңғы 2 айда тұрмыстық зорлық зомбылық 2 есеге кеміген, қарақшылық тонау 7 есеге қысқарды. Жалпы өңірде төтенше жағдай режимін бұзған 1700-ден астам адам әкімшілік жауапқа тартылса, соның 300-ден астамы қамауға алынды. Полиция за это время перешла на особый режим работы. Полиция қызметкерлері карантин кезінде күшейтілген жұмыс тәртібіне көшті. Қоғам тыныштығын қамтамасыз ету үшін көшеге шығатын тәртіп сақшылары бірнеше есеге көбейді. Саябақтар, аллеялар, аулалар қатаң бақылауға алынды. Соның арқасында осындай нәтижеге жеттік. Бірақ мұнымен тоқмейілсуге болмайды. Бұдан әрде қылмысты азайтуға күш саламыз. Ал павлодарлық тәртіп сақшылары интернет арқылы оңай олжа таппақ болған 2 азаматты қолға түсірді. Олар сайттарға көліктердің қосалқы бөлшектерін сату туралы хабарлама жазып, халықтан соманың бір бөлігін алдын ала талап еткен. Осылайша алаяқтар үйде отырып-ақ нәпақа тапқан. 10 адам олардың құрбанына айналды. Сонымен қатар 39 есірткі қылмысының беті ашылды. Заңсыз айналымнан 250-ге жуық есірткі зат алынды. Данный опыт мы на последнем межведомственном совещании. Карантин кезіндегі жұмыс тәжірибемізді алдағы уақытта да қолдануды көздеп отырмыз. Ведомство аралық жиында өңірдегі ойын-сауық орындарының жұмысын түнгі сағат 23:00-ге дейін шектеуді ұсындық. Ал түнгі дүкендердің жұмысын тоқтатқан жөн деп шештік. Тәжірибе көрсеткендей, түнгі уақытта ішімдік сатылмаса, қылмыста азая түседі. Еліміздің солтүстігінде криминогендік ахуал тұрақты. 1,5 айдың ішінде қылмыс 20%-ке кеміді. Өңірде осы аралықта 191 ұрлық тіркелді. Бұл карантин енгізілудің алдыңғы уақытымен салыстырғанда біршама төмен. Қылмыстардың саны 20%-ға дейін төмендеді. Төмендеу негізгі үдерісі қоғамдық орындарында және алкогольдік мас күйінде жасалған қылмыстардың арасында тіркелді. Тағы бір жағымды жаңалық төтенше жағдай режимі мен карантин кезінде өңірде адам өлтіру фактісі мүлдем тіркелген жоқ. Ал жыл басынан бері наурыз айына дейін солтүстік Қазақстан облысында 11 азамат қаскөйлердің қолынан қаза тапқан. Самат Қайырденұлы, аймақтағы тілшілердің көмегімен Хабар 24. Алда айтылар жаңалықтар легі аз емес, арнамыздан алыстамаңыздар. Жалғастырамыз. Қазақстан студенттері шетелдегі оқу грантынан айырылып қалуы мүмкін. Коронавирус пандемиясына байланысты жоғары оқу орындарының студенттері де қашықтан білім алып жатыр, алайда өзге елде емтиханды дәстүрлі түрде тапсыруға жетті. Айдың соңына дейін олар білім ордасына бармаса, оқудан шығарылуы әбден мүмкін. Елдегі ахуалға байланысты бірқатар қазақстандық студент оқуларын жалғастыра алмай отыр. Олардың арасында шетелде оқитын азаматтар да аз емес. Мәселен, Хэлши Рағбаев Прагада білім алып жатқан студент. Ол 22 наурызда елге оралған. Енді білім ордасына қайтайын десе, әуе рейстер тоқтап тұр. Я учусь в Праге. Мен Прагада дайындық курсында оқимын. Қазір қайталмай жатырмын. Себебі Чехияға ұшатын бірде-бір рейс жоқ. Ал ұлттық қауіпсіздік комитеті өкілі шекара ашылса университетте оқитыным туралы құжаттама арқылы бара аласыз деген. Алайда рұқсат болғанымен транспорт жоқ. Мен 8 маусымда оқуға түсу үшін емтихан тапсыруым қажет. Егер үлгермесем, қаражатпен қоса арманымда орындалмай қалады. Өзге елде білім алып жатқан студенттер айдың соңына дейін визаның мерзімін ұзартуы тиіс. Сондай-ақ ақылы білім алушылар 2 миллионнан астам қаржысын жоғалтады. Ал грант иегерлері оқудан шығып қалуы ықтимал, дейді олардың ата-аналары. 17 майда сабақ басталды, сол енді кете алмай жатырмыз, өйткені бізде июньнің аяғында визада бітеді, визаны сол жақта арғара 2-ші курсқа сол жақта созу керек. Майдың аяғында белорусский рейстар тұр Прагаға, но как бы олар тоже айтады, что могут отменить. Осы жылдың аяғына дейін төлеп қойылған, сол үшін кету керек. 5000 евро ғой енді төледік. Моя дочь заканчивает. Қызым биыл Италияның Турин қаласында оқуын бітіреді. Осы айда емтихан тапсыруы тиіс. Университет тарапынан жауап жоқ. Бірақ Италия 3 маусымда Еуродағы үшін шекараны ашады. Біз күн сайын Эйр Астананың кестесін бақылаймыз. Оларға хабарласып та, хатта жазып та көрдік. Жауап жоқ. Егер қызым емтиханға үлгермесе, онда гранттан айырылады. Бұл жағдайды естіп, біз отандық әуе компанияларына хабарласқан едік. Олар пандемияға байланысты барлық халықаралық рейстер тоқтатылғанын ескертті. В отношении восстановления регулярного международного авиасообщения. Біз халықаралық рейстердің қашан жанданатынын анық айта алмаймыз. Себебі бұл жағдай пандемияға байланысты болып тұр. Қазіргі таңда тек қазақстандықтар елге қайтарылып жатыр. Ал халықты індеттен сақтап қалу мақсатында елден шығуға тыйым салынады. Алдағы уақытта барлығы қалпына келетініне сенеміз. Карантинге байланысты студенттер қашықтан оқуға мәжбүр. Дегенмен шет мемлекетте білім алып жатқан студенттерге біраз қиындық тудырды. Халықаралық бағдарламалар орталығы бұл көкейтесті мәселенің алдын алған. коронавирустық инфекцияның жаппай таралуы салдарынан олар оқып жатқан 169 жоғары оқу орны наурыз айының ортасынан басым көпшілігі дистанциондық формат көшірілген болатын. Оқудың дистанциондық форматқа көшірілуіне қарамастан барлық стипендиаттарымыз өздерінің шәкіртақыларын алуын жалғастыруда. Елімізде төтенше жағдай енгізілгеннен бері, яғни наурыз айының ортасынан бастап, біз оқуға жолдауды әзірше уақытша тоқтаттық. Айта кетейік, болашақ халықаралық стипендиясы бойынша 16 елдегі 169 жоғарғы оқу орнында Қазақстанның 700-ден аса студенті білім алып жатыр. Нәргетбік Мағамбетова, Марат Дихадбаев, Әділғазы Төлеміс, Хабар 24. Биыл мектеп бітіретін ақтөбелік түлектердің 90%-ке жуығы ұлттық бірыңғай тест тапсырады. Жастар өздері осындай тілек білдіріпті. Білім басқармасы мамандарының хабарлауынша олардың өтініші онлайн түрде қабылданды, ал интернеті жоқ шалғай ауыл аймақтардағы жоғары сынып оқушылары хат арқылы өтініш ниеттерін жолдапты. Нәтижесінде биыл өңір бойынша мектеп бітіретін 6604 оқушының 5700-ден астамының тест тапсыратыны белгілі болды. Олар үшін мектеппен қоштасу кеші және аттестат алу маусымның 3-4 аралығында өтеді. Ал ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсыру мерзімі келер айдың соңғы 10 күндігінде басталады. Мамандардың айтуынша, биылғы науқанның басты ерекшелігі сынақ өткізу кезінде тиісті министрліктен комиссия қатыстырылмайды. Есесіне жергілікті ұстаздар. Бізде 15 ұлттық бірыңғай тестілеу пункті облыс бойынша бар. Оның үшеуі бұл Ақтөбе қаласында орналасқан, қалған 12-сі әр ауданда бір-бірден орналасқан. Негізі дайындық жұмыстарының барлығы жүргізіліп жатыр. Қазіргі жағдайдағы карантин режиміне байланысты барлық санитарлық нормалардың талаптарды сақтайтын құрал-жабдықтар қазіргі таңда алынып жатыр. Өзгеде жаңалықтарға Шығыс Қазақстан облысы Шемонайх ауданы Первомай ауылдық округінде ауызсу құбырының 90%-тен астамы тозып тұр. Салдарынан ауыл аймақтың тіршілік нәрінсіз қалатын күндері көп. Мәселен, Барашки ауылында биыл жаз шыққалы 3 рет су құбыры жарылған. Жұрт әбден қиналғанда іргеде ағып жатқан ертістің суын қайнатып ішетін көрінеді. Біз барған кезде ауылға тартылған су құбырынан кезекті ақау шығып, тұрғындар судан қағылып отыр екен. 3-4 күннен бері осылай жүрміз деген олар еріксіз ертіс жағалап су тасуға көшіпті. Өйткені мал жанымыз қаталап, бақшамыз кеуіп барады дейді. Ал өзге ауылдан әкеп таратқан су жетпей жатыр. 500-ге тарта тұрғыны бар ауыл, осы мінекі ертістің жағасында, алайда дәп өзеннің қасында тұрса да суға жармай отыр. Ауылдықтар қазір лас болса да өзеннің суын бақшаға да, малға да, тіпті өздері ішуге де қолдануға мәжбір. Ағын суда арамдық жоқ, дегенмен қазір сайсаладан ерген қар суы қосылған өзен біршама лайланып тұр. Санитарлық жағдай туралы сөз айту қиын. Еккен көшеттерімізге обал, малымызда қорада қаталап тұр. Ол тұрмақ мінекей өзімізде тұнық жерінен алып қайнатып шеміз. Морковку поливать же ее надо сейчас, и свеклу, чтобы зашла, а нету. Нина Сыновченконың ертіске баратын шамасы жоқ. 80-ден асқан қарияға тіршілік нәрін көрші қолаңы жеткізіп береді. Айтуынша, оның үймен қоса 20 шақты аулаға су құбыры мүлдем тартылмай қалыпты. Сондықтан ол қысы жазы кім су әкеп берер екен деген үмітпен отырады. Ауылдың бәріне құбыр тартқан кезде дәп осы біз тұратын Абай көшесі ұмыт қалды. Тек күш қайратымыз бар кезде ғана керек екенбіз. Қазір міне керексіз боп қалдық. Бұрын ағашты да көмірді де өзім тасушы едім. Жарты жыл болды міне күйім келмей қалды. Жабыққан жұрт қажытқан мәселенің түбегейлі шешілгенін қалайды. Қарапайым қажеттіліктерден тарықпасақ дейді. Мал бар, малды суаруға да солай тасимыз. Кір жууға да, әгөрітті деген сияқты енді саламыз ғой анамның кішкене бау-бақшаны. Біз пенсионер, біз қалдық. Біздің сөзіміз ешкімге өтпейді. Жалпы округте ауызсу мәселесі күн тәртібінен түспей келеді дейді мамандар. Биыл сүзгі станциясын жөндеу үшін 91 миллион теңге бөлініпті. Су құбырының 90%-тен астамы тозып тұрғанмен, дәп осы Барашки ауылындағы құбыр жаңартылған екен. Салынғанына 5 жыл ғана өтіпті. Алайда жер қыртысының тау-тасты болуы салдарынан пластикалық құбыр шыдас бермей жатқан көрінеді. Оның үстіне қосалқы агрегат та жоқ. Жер бедері тау-тасты, сондықтан қазіргі пластикалық техникалық құбырлардың тез тозып жатқаны рас. Оның үстіне ақау шыққан жағдайда қосымша қосыла қалатын агрегат жоқ. Құбырдың жартысы өзен астымен өтіп жатыр, жартысы құрлықта. Мамандарды шақырып, ақауды тауып, оны қалыпқа келтіргенше тұрғындар осылай қиналып қалады. Біз түсірімнен келгеннен кейін арада бір күн өткен соң Барашки ауылының тұрғындары ауылға су берілді деп қуанышпен хабарласты. Ақау жөнделіпті, алайда бұл қуаныштың қашанға дейін созылары белгісіз. Элмир Ахметов, Дмитрий Пухтин, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысынан. Коронавирус пандемиясы еліміздің мейрамханалар, қонақ үйлер мен қоғамдық тамақтану орындары саласына соққы болды. Болжам бойынша бұл сала енді тек 2021 жылдың наурызына қарай қалпына келеді. Кей мейрамханаларға қайта аяққа тұру үшін бұдан да көп уақыт кетеді дейді мамандар. Карантин қазақстандықтардың қоғамдық өміріне қалай әсер етті? Ғазиза Мұхаммеджанов айтсын. Ғазиза. Рахмет, Жамбыл. Коронавирус инфекциясынан қауіптенетін қазақстандықтардың 40% мейрамханаларға бармайды. Еліміздің рестораторлары осындай болжам жасады. Саланың қалпына келуіне тағы не кедергі етеді? Бұл туралы сәлден соң айтып береміз. Екі айдай тұралап қалған мейрамхана бизнесінің қалпына келу үшін бір жылдай уақыт кетеді. Еліміздің рестораторлары саланы қалпына келтіруге кедергі болатын бірнеше мәселені тізіп шықты. Бірінші кезекте бұл психологиялық кедергі, яғни коронавирусты жұқтырудан қауіптенгенде жақын арада мейрамханаларға бара қоймайды. Тұрғындар азық-түлік сатып алу, балаларын мектепке дайындау сынды мәселелерді бірінші орынға қояды. Осы тұста мамандар халықтың төлем қабілетінің төмендегенін де ескерген. Рестораторлардың пайымдауынша қазір мейрамханалардың басты проблемаларының бірі ғимараттың жалға алу құнын төлеу. Мамандар мемлекеттік қолдау бұл саланы да айналып өтпейді деп сенеді. Жалпы мейрамхана бизнесі кәсіпкерліктің басқа түрлерімен тығыз байланысты. Қоғамдық тамақтану орындары азық-түлік тасымалдаушыларынан бастап әншілерге дейінгі мамандарды қамтиды. Сондықтан салада еңбектеніп жүргендердің көбі жұмыссыз қалуы мүмкін. Айта кетейік, 25 мамырдан бастап Алматыда 3000-нан астам қоғамдық тамақтану орындары ашылады. Ал елордада шағын мейрамханалар 18 мамырда жұмыс істей бастады. Биыл наурыз-сәуір айларында Қазақстанда тасымалданған жолаушылардың саны 70%-ке қысқарды. Бұл туралы еліміздің статистика комитеті хабарлады. Төтенше жағдай кезінде енгізілген шектеулер жолаушылар ағынын күрт төмендетті. Хабарламаға сай, 1 сәуірден бастап бүгінге дейін барлық халықаралық рейстердің 99%-ті қысқартылды. Бұл 97 халықаралық бағыт бойынша аптасына 440 рейс ұшпайды дегенді білдіреді. Оған қоса ішкі рейстерде бір ай тоқтап тұрды. Биыл 1-тоқсанда әуе көлігімен 1,6 миллион жолаушы тасымалданды. Сонымен қатар шектеуге дейін әуе рейстері арқылы 6000 тоннаға жуық жүк тасымалданған. Карантин кезінде түрлі компьютерлік ойындар мен үстел ойындары үйде отырғандарға біраз ермек болды. Наурыздың ортасынан бастап әлемде ойыншық өндірушілер мен бағдарламалаумен айналысатындардың акциялары 30%-ке өсті. Соңғы уақытта бұл салаға қызығушылық танытатын инвесторлар да көбейген. 15 наурызда АқШта 50 адамнан көп болатын жиындарды кейінге шегеру тапсырылды. Бұл жаңалықтан кейін пазл, тоқу жиынтықтары мен түрлі ойындарға арналған тауарларға ден сұраныс өскен. Нәтижесінде осындай өнім шығаратын компаниялардың акциялары соңғы 8 аптада ең жоғарғы өсім көрсетті. Коронавирус пандемиясы кезінде алтын ақша жинаудағы ең танымал активке айналды. Қаржы нарықтарындағы жағдай тұрақсыз, сондықтан қымбат металға ақша құю тиімді. Бұл тіпті АқШтың мемлекеттік құнды қағаздарын сатып алғаннан да артық. Дүниежүзілік алтын жөніндегі кеңес сарапшылары осындай тұжырымға келген. АқШ қаржы министрлігі ақпаратына сай, наурызда әлемдік орталық банктер америкалық құнды қағаздардан қаржысын шығара бастаған. Жыл басынан бері әлемдік нарықтағы алтын 16%-ке қымбаттады. Қазір алтынның унциясы $1700-ға сатылады. 2020 жылдың 1-тоқсанында алтынға деген инвестициялық сұраныс бірден 80%-ке өскен. Инвесторлар қаржысын инфляциялық тәуекелдерден қорғау мақсатында қымбат металға ақша құя бастаған. Сонымен қатар пандемия кей компанияларға соққы болды. Салдарынан олардың акциялары құнсыздана бастады, ал алтынға сұранысты одан сайын артты. Ал қазір нарықтағы баға айдары бүгін біз өңірлердегі сүттің бағасын шолып өтеміз. Қостанайда 1 литр сүт 280 теңге, Қарағандыда 220 теңге, Павлодарда сүттің 1 литрін 250 теңгеге алуға болады. Ақтөбеде бұл өнім 300 теңге тұрады. Ақтауда сәл арзан 275 теңге, ал Оралда 260 теңге. Өскеменде сүттің құны 225 теңгеге қымбат. Еліміздің оңтүстігіне ойысақ, Түркістанда 1 литр сүттің бағасы 250 теңгеден басталады. Алматылықтар оны 270 теңгеден сатып алады. Ал Елордада 1 литр сүттің құны 285 теңгеден басталады. Соңғы ақпарат, отандық қаржы нарығындағы сауда-саттық нәтижесі бойынша доллардың орташа бағамы 415 теңге 25 тиын, евро 454 теңге 66 тиын, рубль 5 теңге 78 тиын. Мендегі жаңалықтар легі осында. Жамбыл, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Ғазиза, біз жалғастырамыз. Денсаулық сақтау министрлігі елімізде тағы 265 адамнан коронавирус анықталды деп хабарлайды. Атап айтқанда, Нұр-Сұлтан қаласында 84, Алматы қаласында 57, Атырау облысында 24, Алматы облысында 19, Батыс Қазақстан облысында 13, Қарағанды облысында 13, Қызылорда облысында 11, Павлодар облысында 9, Жамбыл облысында 5, Ақтөбе облысында 2, Түркістан облысында 2, Ақмола мен Шығыс Қазақстан және Маңғыстау облыстарында 1 деректен тіркелді. Жалпы ел бойынша ауырғандар саны 7234, қазіргі кезде 3734 адамның жазылып шыққаны мәлім, 3465 науқас ем қабылдап жатыр. Қауіпті вирустан елімізде 35 адам қайтыс болды. Соңғы 10 аптада Франция ауруханаларына Кавасаки ауруына тән белгілермен 152 бала жатқызылды. Марсель қаласында дәрігерлер 9 жастағы баланы аман алып қала алмады. Көп балада Кавасаки ауруына тән белгілер анықталғаны алдымен педиатр мамандарды алаңдатып отыр. Өткен әдетте бұл өте сирек кездесетін дерт. Дәрігерлер барлық науқастарды коронавирусқа тексеріп, жартысынан көбінде COVID-19 анықталды. Ауруға 5 пен 20 жас аралығындағы балалар шалдыққан. Біз бұл кесел коронавируспен байланысты деп болжап отырмыз. Өте сирек кездесетін дертті бұрын емдеген педиатрлар жаңа оқиғалар әдеттен тыс қабынуға ұқсайды деп сипаттап отыр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы әлемде соңғы тәулікте COVID-19 жұқтырғандар саны артып бара жатқанын айтып дабыл қақты. Статистика бойынша бір күнде 106 мың адамнан қауіпті вирус анықталған. Пандемия басталғалы бері мұндай дерек тіркелмеген екен. Науқастардың басым бөлігі АABŞ, Бразилия, Ресей мен Үндістан елдерінен. Ұйым өкілдері халықтың әл-ауқаты төмен мемлекеттерде де індеттің дендеуіне алаңдаушылық білдіріп отыр. Айта кетейік, Джонс Хопкинс университетінің мәліметі бойынша бүгінде әлем бойынша 4,8 миллион адам вирус жұқтырған, 324 мың науқас осы дерттен көз жұмды. Украина карантин кезінде қолданылған қолғап пен бетперделерден экологиялық таза тәсіл арқылы құтыла бастаған. Киев қаласының 15 ірі сауда орындарында эко-жәшіктер орнатылып, одан жиналған қалдықтар пеште күйдіріле бастады. Украинадан Айда Қыдырбай хабарлайды. 5 күн бойы Киевтегі сауда орындарының кіреберісіне мынандай эко-жәшіктер арнайы қойылған еді. Енді бүгін маска мен қолғаптылған қораптарды пешке жағу жұмысы басталды. Бір қорапта шамамен 15 килограммға дейін медициналық қалдық жиналыпты. Бұл қауіпті қалдықтар алып пеш орналасқан Киевтегі аңғарда жағылмақ. Тәулігіне бұл пеш 3 тоннаға дейін медициналық қалдықтарды оңай жағып жібере алады. Карантин басталған 2 айда қолданып әр жерге тасталған бетперденің көлемі күрт өскен. На самом деле, тот, кто изучил ситуацию, понимает, что в среднем... Моны білетіндер жақсы түсінеді. Қолданылған медициналық маскалар 100 жылға дейін ірімейді. Оның зияны өте орасан. Біздің елде қалдықтарды жинау және қайта өңдеу ісі дамымаған. Сондықтан оларды жағып, құтылу әдісі жолға қойылады деп үміттенем. Ол үшін эко-қораптар көптеген қоғамдық орындарда қойылуы тиіс. Мұндай жауапкершілік билік пен бизнеске де артылса жақсы болар еді. Қораптар қаладағы үлкен сауда орындарында қойылған мен қалдықтарды жинау жылдам жүріп жатқан жоқ деп мұңаяды идея авторлары. Маска мен қолғаптар қайтадан өңдеуге жатпайды және құрамы жағынан полиэтилен пакетіне ұқсас келетін қоғам түйсіну қажет. Сондықтан мүмкіндігінше мұндай маска мен қолғаптардан жағып құтылған қоғамға да қоршаған ортаға да тиімді дейді шара ұйымдастырушылары. Собирают не очень так быстро, но у нас вообще... Украинада мусорды сұрыптау мәдениеті қалыптаспаған. Сондықтан мұндай іс-шара адамдардың экология алдындағы жауапкершілігін арттырады деп сенем. Қазіргі күні медициналық маска мен қолғаптарды мол жинау үшін қаладағы жинау қорабының санын арттырмақпыз. Құрылғы толықтай автоматтандырылған, басқару экранында пештің жұмыс процесі көрініп тұрады. Қолданылған медициналық маска мен қолғаптардан 1200-1300 градус температурадағы пешке жағып құтылу экологиялық таза тәсіл деп есептеледі. Өйткені мұндай градуста оның зиянды әрі улы қалдығы залалсыздандырылады. Және ең бастысы, мұндай температурадан кейін қалдықта улы газ да қалмайды. Аида Қыдырбай, Петр Барейко, Хабар 24, Украинадан. Пакистанда 2 айлық үзілістен кейін темір жол қатынасы қайта жанданды. Әзірге мемлекет ішінде 30 шақты пойыз ғана жүретін болды, ал 1 маусымда барлық бағыттар іске қосылады. Вокзалдағы қауіпсіздік шараларын қадағалау үшін ел бойынша 7000-дей полиция қызметкерлері жұмысқа тартылды. Жолаушылар станцияға 1 сағат бұрын келу керек. Вокзалдың ішіне шығарып салушылар кіргізілмейді, сондай-ақ пойыздарда арақашықтық сақталу үшін тек 60% жолаушыларды тасымалдауға рұқсат етілді. Айта кетейік, бүгінде Пәкістанда коронавирусты жұқтырғандар саны 45 мыңнан асқан. 985 науқас қауіпті кеселден көз жұмды. Премьер-министр 30 пойыздың жолға шығуына рұқсат берді. Бастысы жолаушылар арасында қауіпсіздік шараларын сақтау. Яғни олар бетперде киіп, қашықтықты сақтауы керек. Билет онлайн түрде сатылады. 30 мамырға дейін жағдайды бақылап көреміз. Бәрі дұрыс болса, 1 маусымнан бастап 142 пойыздың барлығы қатынай бастайды. Ұлыбританиядағы Кембридж университетінің өкілдері келер оқу жылында сабақтарды онлайн өткізуді жоспарлап отыр. Бұл шешімге әлемді жайлаған коронавирус пандемиясы себеп. Осылайша мамандар біраз студенттің өз еліне оралғанын жөн санайды. Барлық онлайн форматтағы дәрістер оқу орнының кез келген студентіне қол жетімді болады, алайда мамандар нақты шешімнің қабылдануы аймақтағы эпидемиологиялық жағдайға байланысты болатынын айтады. Ақштың Мичиган штатында бірнеше күн бойы толасы жауған жауыннан кейін аймақтағы 2 бөгет жарылды. Апаттан Мидленд округінде төтенше жағдай режимі жарияланды. Мамандар кей аймақтарда су деңгейі 7 метрге дейін көтерілгенін айтады. Құтқарушылар шамамен 10 мыңнан астам адамды эвакуациялады. Бұл жұмыстар әлі де жалғасуда. Өңірдегі көшелер мен ғимараттар су астында қалды. Қазір 5400-ден астам адам жарықсыз отыр. Абырой болғанда апаттан адам шығыны жоқ. Сарапшылар мұндай апат 500 жылда бір рет болуы мүмкін дейді. Көп зардап шектік. Еш жию үшін біраз уақыт керек. Үкіметтен көмек сұрайтын боламыз. Су деңгейі 11 метрге дейін көтеріледі деген болжам бар. Үндістан мен Бангладеш аумағында Амфан циклонынан 5 адам қайтыс болды. Долы дауыл тасқынға ұласқан. Аймақта қатты жел мен жауын шашын тұр. Апаттан жүздеген баспана топан су астында қалып қирады. Жел екпініне тіпті ағаштарда шыдай алмай құлап жатыр. Мамандар желдің жылдамдығы сағатына 190 шақырымға дейін жететінін айтады. Тұрғындардың эвакуациясы жалғасуда. Қазірдің өзінде 3 миллионнан астам адам өзге жерге көшірілді. Құтқарушылар апаттан мерт болғандардың саны әлі де өсуі мүмкін дейді. Бұған қоса бұл аймақтарда коронавирус індеті де өршіп тұр. Дәрігерлер апатқа байланысты әлеуметтік арақашықтық пен санитарлық талаптардың сақталмауына алаңдаушылық білдіруде. Енді шетел баспасөз беттерінде жарық көрген ақпараттардың тағы бір топтамасын назарларыңызға ұсынамыз, бірге көрейік. Әлемге астық молынан жетет. Bloomberg авторлары Меган Дурисен мен Анатолий Медецкий аз уақыттан кейін азық түліктен тарығамыз деп үрейленгендердің уайымы негізсіз екендігін жазыпты. Сарапшылар дерегін алға тосқан олар алдағы уақытта бидайдың мол болатынын айтады. Наурыз айында баға шарықтаған соң тұтынушылар қажетті ұн қоры мен өзге де керек жарағын жасақтап алуға кірісті. Ал Қазақстан, Румыния мен Ресей экспортқа шектеу салды. Кейін нарықта тыныштық орнаған соң астық тапшылығы туралы үрейдің негізсіз екені білінді. Әлемдегі астық тапшылығы туралы алаңдаушылық ұзаққа созылмады. Жеткізу жолдары сақталып, экспорттық шектеулер де аса қатаң болмады. Осылайша астық саудасы бұрынғыша жалғасып, экспортты шектеген мемлекеттер бидай қорының шектен тыс көп екендігін түсінді. Бұған қоса астыққа сұраныс та күрт төмендеді деп жазады басылым. Авторлардың дерегінше фьючерстер былтыр қазан айынан бастап ең төменгі межеге дейін құлдыраған. Биыл көптеген елде астық бітік шығып, жиналған бидай қоры рекордтық деңгейге жетуі мүмкін. Ал келер жылғы өнімділік бұдан да жоғары болмақ. Қазірдің өзінде кейбір елдер экспортты шектеуден бас тартты. Румыния өткен айда Еуроодақ аумағынан тыс жерге астық сатуға салынған тыйымды бір апта өтпей алып тастады. Ал Қазақстанның ауыл шаруашылығы министрлігі 1 маусымнан бастап астық пен ұнға берілер экспорттық квотаны тоқтататынын мәлімдеді. Дегенмен алдын ала тон пішуге әлі ерте, өйткені табиғаттың тосын мінезіне мемлекет те ара түсе алмайды. Ауа райы қолайсыз болса, егіннің бітік шығуына кесірін тигізеді. Мұнай бағасының арзандағанынан пайда бармақ. Тайлық Синьхуа газетінің тілшісі Хуан Сиуафан бұл мәселені қаржы сарапшыларымен бірге талқылапты. Қытайдағы энергетикалық саясатты зерттеу институтының деканы Лин Ботсянның пікірінше, әлемдік мұнай нарығындағы ұсыныс пен сұраныс деңгейі түрліше болғандықтан мұнай бағасы күрт арзандап кетті. Осының кесірінен халықаралық мұнай нарығында баға соғысы басталып, қара алтын құнсызданып жатыр. Ботсян нарықтағы ұсыныстың көбеюі мамыр айында мұнай бағасының қымбаттауына түрткі болғанын айтады, бірақ жаһандық деңгейдегі дисбаланстың түзелуі әлі де қиын. Бірнеше жылдан кейін мұнай тұтыну көрсеткіші ең жоғары деңгейге жеткеннен кейін баламалы энергия көздері кеңінен танымал бола бастайды. Осыдан кейін мұнай көлемі азаяды, дейді сарапшылар. Қазіргі уақытта ОПЕК тарапынан өндірістің төмендетілуі мұнай бағасының қымбаттауына себеп болды. Бірақ болашақта мұнай бағасы барреліне $30–$50 аралығында болады, дейді халықаралық сауда және экономика колледжінің профессоры Дун Сючен. Сарапшылар арзан мұнайдың да пайдалы тұстары бар екенін айтады. Лин Ботсянның сөзінше, осы кезде мұнайдың стратегиялық қорын ұлғайтуға жол ашылады. Алайда мұнай қоймалары мен инфрақұрылымдардың жеткіліксіздігі қиындық туғызып отыр. Мұнай бағасының жаһандық деңгейде арзандауына қарсы күрескен кейбір компаниялар шығынды азайтып тиімділікті күшейтуге ұмтылып жатыр. Қытайдың ұлттық мұнай газ корпорациясының төрағасы Ван Дун Цзинь биыл өзінің шығынды әдеттегідей қатаң бақылауға алып, өндірісті оңтайландыруға кірісетінін мәлімдеді, деп жазады Синьхуа. Еуропа экономикасына әл беретін жаңа бастама туралы француздық Лекип басылымынан оқияласыздар. Париж бен Берлин апта басында Еуроодақ экономикасын қалпына келтіру туралы жаңа жоспарын жария етті. Бұл жұмыстар санитарлық қорғаныс, экологиялық бағдарламаларды қалпына келтіру, экономикалық тәуелсіздікті нығайту секілді 4 бағыт бойынша жүргізіледі. Дегенмен ел назары осы жоспардың 4-ші бағытына ауды. Мұнда 500 миллиард евроның еураймақ елдерінің экономикасын сауықтыруға жұмсалады айтылған, деп жазады басылым. Бұл бастамада бюджеттік саясаты қатаң тәртіпке негізделмеген мемлекеттердің борышын баршаға бірдей бөлу туралы айтылмайды. Франция мен Германия бүгінде еуроодаққа мүше елдерге 500 миллиард евроны қарызға беруге уағдаласты. Бұл ақша пандемиядан қатты зардап шеккен аймақтар мен экономикалық және әлеуметтік шығындардың орнын жабуға жұмсалады, деп жазады журналист Рафаэль Лежандр. Ол бұл жобаны еуропалық құрылыс процесінде тарихи маңызды қадам деп санайды. Тарихи болатын себебі еураймақтың ең ірі 2 экономикасы алғаш рет ортақ қарыз құралдары туралы келісімге келді. Уағдалы 500 миллиард евро мемлекеттік қаржы кепілдемесімен қаржы нарығына тартылып, келер жылдан бастап жұмсала бастайды. Берілген несие 2027 жылдан бастап қайтарылуы тиіс. Қажетті қаражат ең алдымен дағдарыстан қатты зардап шеккен мемлекеттерге бөлінеді. Мұндай бюджет аударымдары бұрын соңды болмаған. Жалғастырамыз. Соңғы кездер оңтүстіктен көңілді көптеткен жаңалықтар жеткені белгілі. Күн райының бұзылуы толасы жаңбыр салдары жергілікті жұртты біраз әбігерге салды. Елтай елді мекені маңында орналасқан Бадам су қоймасының жағдайы қалай, немесе 9 төтенше жағдайға төтеп бере ме деген сауалдарда жұрт көкейінде жүр. Осы орайда Шымкент қалалық төтенше жағдайлар департаментінің басшысы Нұрбулат Дербісовпен телефон арқылы тілдесуді жөн көрдік. Нұрболат Бекболатұлы, армысыз, алдымен өңірдегі жалпы ахуал қандай, төніп тұрған қауіп, көлкіп келіп тұрған су жоқ па? Қайырлы таң, саламатсыздар ма? Бізде қазіргі Шымкент қаласында су тасқынының жағдайы қалыпты, тұрақты деп айтуға болады. Қазір ауа райы күн ашық. Қазіргі мәліметіне сәйкес жақын күндері жаңбыр жауы ешқандай белгілері жоқ. Енді қазір Елтай тұрғын алабындағы жағдайға келетін болсақ, су тасқыны салдарын жоюда департаменттің күштерімен және қаланың коммуналдық қызметтері жұмыс жасауда. Көшелер мен аула учаскелерін тазарту жұмыстары жүргізілуде, арықтар мен арналарды тереңдету және механик тазалау жұмыстары жүргізіліп, 1-2 күнде толығымен бітіп, Елтай елді мекенінде жағдай қалыпты өзінің тұрақты жағдайына келеді деген ойдамыз. Елтай елді мекені болсын, өзгеде ауласы суға толған ауылдарда құтқару жұмыстары аяқталды ма? Жалпы шығынның көлемі есептелді ме? Қазіргі таңда осы кеше қатты жаңбырдан болған жағдайдың зардаптарынан осы Елтай елді мекені болған тұғын, және Бадам өзеніндегі саяжол көшесіндегі үйлерге қауіп төнген болатын. Жаңағы Бадам өзенінің арнасы бұзылуына байланысты және мына Атқорым совхоз көшесіндегі Бадам өзенінің бойындағы ол жерге де үш үйге қауіп төнген болатын. Оның барлығы жаға бекіту жұмыстары, арнаны бұру жұмыстары жүргізіліп, толығымен бүгін ертең жұмыстар толығымен бітеді. Ал саяжол елді мекеніндегі қауіптен тұрған үйлерде біздің қазір полиция қызметкерлері үнемі кезекшілікте тұр, біздің төтенше жағдай департамент қызметкері кезекшілікте тұр. Ол да Шымкент қаласының әкімдігімен атқарылып жатқан жұмыстар толығымен 2-3 күнде бітеді. Қалада жалпы Елтай елді мекенінде қала бойынша барлық жағдай тұрақталған. Ал енді шығынды есептеу мәселелері бойынша қазір Еңбекші ауданы әкімдігімен жұмыстар жасалуда. Сол жұмыстың нәтижесімен қазір анықталды. 110 үйді аралап көріп шықты. Соның ішінде 32 үйге шығын төлеуге жататындығы туралы қазір тексеру нәтижесін беріп жатыр. Бұны енді тек қана техникалық сараптама жасап, қанша шығын өтелу керектігін есептеп болған екен, әкімшілік тарапынан бұл мәселе көтеріліп, барлығына көмек берілетін болады. Шымкенттің айналасында бірнеше су қоймасы бар екені белгілі ғой, тіпті әлгі Бадамның өзін алайық, жағдайы сын көтере ме? Өзге қоймалар ше? Бізде 4 су қоймасы бар, өзіңіз айтып тұрғандай. Ол жаңа Бадам, Тоғыз және Текесу, Ақжар су қоймалары бар. Бұл су қоймалардың барлығында халықты хабарландыру дабыл қаққыштары орнатылған. Барлығын суын күнделікті мониторинг жасап отырамыз. Қазір барлық су қоймаларының жағдайына су қабылдау мүмкіндіктері бар. Және мынау Елтай елді мекенінде жаңа өзіңізден қойған сұрағыңызға сәйкес, бұл жерде 9 су қоймасын алаңдап халықтар қайда-қайда сұрақ қойып жатыр. 9 су қоймасында жағдай тұрақты, толу сыйымдылығы қазір 70%-ды құрайды. Әлі су қабылдау мүмкіндігі бар. Ол өзінің жаңа күнделікті жоспарға сәйкес суын жіберіп алу мәселесі үнемі бақылауда. Қауіп ол 9 су қоймасы бойынша ешқандай қауіп жоқ. Жалпы барлық су қоймалар бойынша су қауіп жоқ деп айтуға болады. Таудан бастау алатын бізден Сайрамсу, Бадам өзендерінде де судың деңгейі төмендеді. Жаңбырдың күнделікті біз бақылап отырамыз. Қауіп жоқ деп айтуға болады. Алдағы барлық жауын-шашын, дауыл ескертулердің бәрін халыққа ескертіп, барлығын бақылауда ұстайтын боламыз. Жақсы, рахмет. Жұмыстарыңыз қауырт, ендеше істеріңізге сәттілік тілейік. Шымкент қалалық төтенше жағдайлар департаментінің басшысы Нұрболат Дербісов телефон арқылы тікелей байланыста болып, сұрақтарымызға жауап берді. Атырау қаласы бойынша 1 маусымнан бастап 3000 ақылды камера іске қосылады. Олар жол ережесін бұзғандарға айыппұл сала бастайды. Қырағы көзді камералардың 774-і қоғамдық қауіпсіздікті бақылайды. Камералар қаланың халық көп шоғырланатын жерлерінде, нақтырақ айтсақ, мектеп, саябақтар, вокзалдар мен әуежай, ауруханалар маңайында орнатылған. Ал көше қиылыстарына қондырылған 750 камера жылдамдық тасыру, тоқтау жолағы мен 15 метрге дейінгі үзіксіз сызықты кесу секілді ереже бұзушылықты түртіп алады. Тек жылдамдықты қадағалайтын 614 камера көшелердің ұзына бойын бақылап, кез келген құқық бұзушылықты тіркеп отырады. Көлік құралының мемлекеттік реттік белгісі дұрыс көрінбеген жағдайда, сонымен қатар мына көлік жүргізушілерінің келіспеген жағдай болатын болса, ол жеке-жеке қаралатын болады. Айыппұлды ұйғарымды алған күннен бастап 7 күннің ішінде төлеген болса, 50% ол жеңілдік қарастырылған. Әзірге айтарымыз осы. Ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.